Сәтбаев қаласынан келіп, Жезқазған қаласында өнер білім жетілдіру орталығына келіп, осындай үйренерімізден үйренгеніміз көп болды. Білетінімізден білмейтініміз көп екен. Осы жерге келіп, 10 күннің ішінде әріптестермен көп нәрсені білдік, оқыдық, тоқыдық расында. Ал енді оқуымызға, тоқуымызға үлес қосқан осындағы білім орталықтарының бізге арнайы жетекші болып бекітілген Мәдина Қоңырбайқызы және өзіміздің әріптесіміз Жұлдыз Советқызы, сіздерге алғысым шексіз әріптестердің атынан. Еңбектеріңіз бағалана берсін, еңбектеріңіз еселене берсін. Көп нәрсе үйрендік расында. Және де мына енді әріптестердің де аларымыз көп екен, әріптестердің бөліскенін алып жатырмыз, көп жаңалықтарды көріп жатырмыз. Жалпы, осы жаңа билердің бір жақсы сөзі бар: «Ынтымақ бар жерде бірлік бар, бірлік бар жерде тірлік бар», — дейді. Тек тірлігіміз, бірлігіміз Алла жалғаса берсін. Ешқандай бірімізден біріміз хат хабарсыз кетпейік, жақсы күндерде жолықтырайық.